басқасынан маған қатан, арқаның қандары қас қазағына. Орының босағада тері тұлып, сыптай қылып тастаған тарғып тігіп, қолдары қоршылықпен ас береді, тұрады құр қылтиып басым шығып. Қапаста қоршылықпен күнім өтті, елден хабар болмады, мезгіл жетті. Қазақтың батыры деп құлмен құтан бетіме күйе жағып мазақ етті. Көшкенде салбыратып нарға теңдеп, тірі өліктей қор қылып сан сүйретті. Ажалсыз жан кеудемнен шықпай жүріп, сол қорлықпен тұтқында 5 жыл өтті. Ол кезде тарбағатай қалмақ жері, асқан жоқ көп кешеген онан бері. Арқалық Тянь-Шань тауын тағы жайлап, кей жылдар маңыраққа да көшеді елі. Құс ұшып аң бармайтын қиялары, жалғыз ақ сүйген нудың қоңыр желі. Жамылып түрлі желең таусылуы, көктемде көгалқ өскен жидемелі. Бұл жамылып киінген сағымменен, әлемге мақтанғандай көр деп мені. Күліп түсіп көлемін күн құшады, менен басқа ұқпас деп адам сені. Баладай өмір керке сұлу туып, ерлері жайдай ойнап үміт қуып. Талай жас, талай шешен, талай көсем, кіндік кескен осы алапта кірін жуып. Қобылған бриллианттай жерін сырлап, бұлбұлы бозторғайы және жырлап. Көшкенде керуен өмір еске түсіп, кейде жас төгуші едім көз бұлдырап. Хан еді қалмақтардың сиқын деген, 10 мыңдай нөкері бар соңынан ерген. Өзі бай, өзі мықты заманында, ешкімге сиқын тұрып дес бермеген. Мыңбасы бектері бар 6-7, өзінен басқаныкін жөн көрмеген. Олдары батырсымақ өргөкірек, басқаға менсініп жол бермеген. Сейқынның бір қызы бар жаннан асқан, жерде туып көкте күнмен нұрын қосқан. Хан түгіл халқы сүйіп құралайды, әрдайым әйелсінбей ақылдасқан. Талма түстін шағындай бой нұсқасы, түйген жібек секілді түйме басы. Камшат бөрік шашақты және үкілі, төгілген қара мақпал құндыз шашы. Кең маңдайлы қырмұрын бота көзді, түрімен ұқтырғандай айтпақ сөзді. Құлқында жан тартарлық терең сыр бар, танима дегендей-ақ өмір бізді. Екі бет уылжып тұр қаны тамып, ақ жүзінде өмірдің шамы жанып. Жас баланың аузындай пішкен ауыз, қызыл ерін сүйіп тұр құмарланып. Жұмыр
желбіреген алма мойын, ақылдан орнатқандай өлшеу алып, бірлегі аппақ арай ақ жамбыдай сұлулық есік етіп тұр таңғалып. Үстінде қызыл торғын жеңді шапан, шырмауыт жиегіне кесте салған, көк көйлек омырауында алтын алқа, ол күнгі қалмақ қазақ салты болған. Өкшесін көкпен ойған қызыл кебіс, орнатқан қима тақа батқы салған, арқанын ақ бұлтынан еш күткендей қарайды ойлы көзбен кешке таман. Қоңыр жел күліп келіп бетін сүйіп, лебінен сүйген сайын жалын тиіп, кей кезде жұмбақ бір ел еске түсіп, өз жанын өзі қалмай от боп күйіп. Шіркін-ай шыдамайды-ау жаны құрғыр, елестеп өткенді айтсаң бір терең сыр. Өткенге ой бөлмей-ақ қояр едім, жанымды женетұғын осындай жыр. Бір күні ханның үлкен тойы болды, жинады аймағынан барлық елді. Босатып тұтқындарын басқа жұрттың, ақырында жалғыз қазақ маған келді. Өзгедей босатпады мені тегін, жіберсек жоқтайды деп ескі кегін. Алдына сыйқын ханның алып келіп, жіберді ант сұрауға екі бегін. Қалмаққа жау болмайсың бұдан бұлай, ханымыз жарлық қылды саған солай. Ант беріп уәде бер осы сөзге, әйтпесе босатпаймыз біз сені жай. Ар көрдім ант беруге дұшпаныма, долданып қарлық іске қосқанынан. Кетіппін ызаланып қаным қайнап, қалмақтың ант берер деп тосқанынан. Саған жау сыйқын сұмырай мендей қазақ, болмаймын бас алсаң да үйтіп мазақ. Өлсем де елім үшін өкінбеймін, еркіңде көрсете бер қандай азап. Қайтсе де қосылмайды саған қаным, жаралғаннан жұртымды сүйген жаным. Бүгін шешіп босатсан ертең жаумын, сендей жауды жапыру ойлағаным. Апарып орыныма тағы қойды, қараңғы үңгір езді енсе бойды. Бұрынғыдай шығармайды, ұғылып жұта бердім талай ойды. Талып ұйықтап кетіппін тұрып сонда, асулы тастан салған босағада. Біреу келіп еппенен оятты да, кепті жерге түсірді бір заманда. Көргендей бұлттан шыққан жарығайды, бұрын талай өткенде қарамайтын, келеді деп хан қызын кім ойлайды. Үнdeспей екі ойлы көз қалдық қатып, жұмбақты сыр денені тұнжыратып.
сүйініп сұлу бұрын көз тайғызды, ғашықтық әлсіретті лебі тартып. Сіз бе деді кешегі көнбей кеткен, қаймықпай ханға қарсы айбат еткен. Сіздің қазақ екеніңіз білінген соң, мен сізді іздеп келдім бір себеппен. Қандайын мұңың болып келдің маған, айтайын арызым сол батыр саған. Тең болмағыр сейқынға пенде емеспін, не жәрдемің тиеді айтсам оған. Айт дедім шын мәнісін түсіндіріп, бастады сұлу сөзін жылап тұрып. Әкем сейқын, шешем менің қазақ қызы, қайғымен өліп кетті шерлі жүріп. Әкеміз бір жорықта қазақталған, аз болып елі қарсы тұра алмаған. Сол күнде 15 екен менің анам, жас науша сорлы болып қолда қалған. Қызығып артық сұлу болғандықтан, анамды қаны қара сейқын алған. Көнбесіне еркі жоқ жылай-жылай, сөйтіп осы сейқынға пенде болған. Басқалардың анасы қалмақ қызы, мен ақпын сорлы анамның жалғыз көзі. Құлыным деп өлерінде жаным анам, бар еді өсиет қып айтқан сөзі. Анама ешбір жанды тең көрмеуші, әке деп сейқынға да үн бермеуші. Аналық жүрегінде шын махаббат, мені ғана сүйгенін құп білуші. Жауыңа пенде болма деген анам, қайғымен елін ойлап өлген анам. Жұртыма көзің көрсе сәлем айт деп, қайғысын өлерінде берген анам. Сол елі сорлы анамның сен боларсың, айтулы арманына тең боларсың. Құтылмақ зор міндетім аманаттан, дертіме келдім батыр не табасың. Сол үшін келіп тұрмын міне сізге, түсіндім кеше ғана сіздің сөзге. Құтқарам мейлің тырау мейлің өлтір, ерлік жоқ мен істейтін онан өзге. Сон айтып мөлтілдетіп төкті жасын, бері өрттей жаспен жуып қайғызасын. Мен де бірге егілдім ерлік жетпей, көрген соң күнәсі жоқ жас жарасын. Өкінтіп өшпес қайғы ұн берді, дариғай ұмытпаймын сондай жерді. Жасты жаспен ағызып жылай бердім, шыдатар әйел күйі қандай ерді. Жолыңа мен тасаттық сен қалайсың, мен сендік әр айғақ деп қолым бердім. Жас ойда жасырынған жанның сыры, шығартты сұлу жүзден суық терді. Қолының қолды қысқан ыстық лебі, жасырын күйді шертті денедегі. Ғашықтық екі жасты кетті билеп, сынасып бөгелуге жетпейді ебі. Келер түн
шың дыбыс тағы өлді, ұйқысыз біз күзеттік қалың елді. Жайшағыр деген ханның тұлпары мен торғай көкті құралай алып келді. Тасалап түн қолтығын кеттік жүріп, арқаның жөн осы деп желі құрып. Жансыз түнде тұлпардың дүбірімен тас құлағын салғандай бұғып тұрып. Екі жастың тілегін тілегендей, жер үстіне қараңғы тұр жығылып. Аңқаудала аңырап айналадан, тауларда бас иеді тәжім қылып. Сылдыраған бұлақтың даусы дөшіп, дүбірдің екпініне тұр тығылып. Қатты жүрген жүйріктің екпінімен бетті сүйіп желпіп тұр желде күліп. Үміт қуған жүректің тиші кетіп, демал алмай келеді жан тұншығып. Талай алқап қарсыдан өрле басып, талай биік таулардан кеттік шығып. Сызылып пердесі көтерілді, сәулемен қараңғылық итерілді. Өлкеден қараңғылық үн шығарып, түрлі күй мың дыбыспен жан тірілді. Жас кетті киіктей ат атылдырған, жұпарлы далаға бой жатылдырған. Жарқырап күнде шықты жарық жетті, патшасы бар әлемнің әділ тұрған. Анасы махаббаттың жер құлпырды, нұр төгіп жер жаһанға күн құлпырды. Теңбіл аспан тесіле қарағандай, далада тағы айырып күн құлпырды. Жұмбағын сол күндердің жұтып өткен, құлдары махаббаттың жас құлпырды. Адам деп соны да мен ойлармын ба, түсініп тыңдамаса мұндай сырды. Жайшағыр қане жүр деп елең етер, торғай көк шұлғып тастап сып-сып етер. Киінген асыл киім жас құралай, қадаған бриллианттай жалт-жұлт етер. Мөлдіреп екі көзі қарақаттай, нұрланған екі беті жарқ-жұрқ етер. Тұлпардың жалы су-су тәхім нуды, сүйріктей сұлу қолын ербеңдетер. Арудың аппақ тәні қажыдау деп, менің де айтқан сайын мазам кетер. Сардала сағым ойнап сақ-сақ күлді, тауларда көк садағын ойна ілді. Басына бір биіктің шыққан кезде, құралай қуғыншыны қарап білді. Алыстан шұбатылып ұшқан тозаң, кешікпей жақындасып бізге келді. Сейқыннан басқалардың көбі түгел, есебі 100-ден аса көзгілінді. Жөнелттім торғай көкпен құралайды, бұл жаудан енді аяну жарамайды. Сейқынның үлкен ұлы дауыл батыр, көлденен мені жан деп санамайды. Әуелі сол сайтанды шән-шәйіндеп, жөнелді дауыл қуып құралайды. Жайшағыр астындағы құстай ұшты,
ұмтылдым төтесінен біліп жайды. Шашағын найзасының желк-желк етіп, айбалта қылыш қанжар жарқ-жұрқ етіп, тістеніп көзі жайнап ол ұмтылды, айқасып найза салдым қуып жетіп. Қырандай көз айырмай дауыл қақты, көк найзам күл-күл болды күміс сапты. Ол салды айбалтамен мен сермедім, сынығын найзасының аспан қапты. Суытпай қорамсақтан салып өтті, арам тән аударылып сеспей қатты. Аяғы қара қасқатты, қара қалмақ тез жетіп менен бұрын ұстадатты. Шапқанша садағыммен тартып кетті, төбедей төңкеріліп ода жатты. Тайсалды кейінгілер бір-бірлеуге, жан шіркін жаман итке қандай тәтті. Садақпен суылдатып өқ жаудырдым, ажалдың айғағы боп қандар ақты. Жанымның жаралары жазылғандай, аз да болса айызым тыным тапты. Ажалдың күйін шерттім содан бұлай, шумен шан өлкен алды құлай-құлай. Жаралы жан-жансыз тән даланы алып, он адам қырылды өлім бұлай. Қиянатшыл өмірдің таласы үшін, сорлы адамзат қырылды-ау талай-талай. Ер ашынса еңбегі еш бола ма, бір өзім көпке тұрдым жан аямай. Басшыдан 40 шақтысын құлатқан соң, қалғаны тоз-тоз болды шыдай алмай. Тізе қосып бірлесіп шаппаған соң, қасқырға сыртын тосқан болды қойдай. Бұт-шыт болып жеңілгені тұра қашты, аңырсыған өліктер қалды солай. Қанымда кешілместей кегім қалған, тапқандай тыныс алдым көңілім жай. Бір тауда қарауылдап күттегенмін, іздедім серігімді содан бұлай. Бағана жауды көріп жас құралай, атылған алдындағы тауға қарай. Келденнің бекін деген шатқалында, соғыстың соңын күтті жылай-жылай. Құйындай ығы-жығы жауды көріп, тілейді сақтай көр деп жасаған ай. Өңіне үміт үзген қауіп кіріп, атынан жерге түсті шыдай алмай. Не болмақ менің күнім келден өлсе, мәңгілік тағдыр ойнап уын берсе. Хандардың енді бетін қайтып көрем, мені де күн қылатын кезек келсе. Тұтқынға жастай түскен алтын аман, қайтпекпін маған соның жолын берсе. Анамның аманатын іске асырмай, арман едемекпін әсіресе. Сүйгенім көптен жалғыз арманды өліп, алмақта ханның қолы мені женіп. Қуарып екі беттің қаны қашып, жығылды тасты құшып, жылап келіп. Тұлпар тұр тас мойнында жатты сұлу, үмітсіз тұңғиыққа батты сұлу. Үмітін
ақыл қылып сезім билеп, бір оңай істің жөнін тапты сұлу. Тез тұрып алмас қанжар қолына алды, аяр жан сорлы жаста қанша қалды. Алмастың суық жүзі ой жіберіп, кідіріп бір минутке ойға салды. Мен өлем келден қайтет тірі қалсам, өлтірмей қалмақ ұстап байлап алсам. Өлмейін сүйгенімнің ісін білмей, кім білет бағым жанар тірі қалсам. Сон ойлап шықты сұлу тас көрмелеп, ажалға ашық күші болды себеп. Жау қашқан келден тосқан жерге қарай, дірілдеп көз жіберді сұлу жүдеп. Жау жеңіліп майданда келден қалған, жай шағыр ор қояндай ойнақ салған. Керек қаруды жиып алып, жүгіріп келеді екен тауға таман. Кенеттен өңі кірді жас баладай, жүгірді түсе сала атқа қарай. Қарсы шауып шатқалдан шыға келіп, келденімен кездесті жас құралай. Мақтанып қуандырдым қысып сүйіп, бетіме қатарласып беті тиіп. Сылқылдап жетім сұлу сүйдіргенде, жаны ғұр-ғұр жай таппай кетті күйіп. Күні түні бетбақтың шөлін басып, алабынан адастық арман асып. Кез болдық қалың қамыс бір қопаға, шаңқай түстің кезінде қалжырасып. Мен айттым тынығуды ат шалдырып, құралай ұнатпады түйсін көріп. Ұры-қары зияны бар жер шығар, түспе деп безектеді тілек қылып. Көнбедім демалсын деп тілегіне, түсінбей түйсін кірген жүрегіне. Күлместей күлмей өткен сорлымын ғой, арманда әлі өкінем керегіне.